Шымкент қаласында тәжівирусты жұқтырғандардың қатары күн санап көбейіп барады. Бүгінде инфекция 103 азаматтан анықталған. Олардың 56% әйелдер болса, 14% жас балалар, қалғаны ерлер. Сұрықсыз статистика індеттің жасталғамайтынын да көрсетті. Мегаполисте ковидті жұқтырғанның жасы 3-те болса, ең кәрісі 79 жаста. Қалада 47 48 ошақ тіркелген. Бұл ошақтардың ішінде қазір 5 ошақ осы карантиннен алынған. Ал енді жалпы осы эпидемия басталғалы бері 1592 азамат мониторингке алынған, оның ішінде 646-сы уақыты бітіп бақылаудан алынған. Еске сала кетейік, инфекция алғашында басқа қала мен шетелден келген азаматтардан табылған еді. Кейін бұл дертке дәрігерлердің де шалдыққаны белгілі болды. Осыдан кейін ғана мамандар қызметте жүргендердің барлығын тексеруді қолға алған. Нәтижесінде төтенше жағдай қызметкерлерінен вирус табылды. Алғашында вирус жұқтырған төтенше жағдай қызметкерлерінің саны 16 болса, бүгінде олардың қатары 36-ға жеткен. Төтенше жағдайлар департаментіндегі бірін-бірімен қарым-қатынасы болған азаматтардың қазір түгелдей анықталып, жаңағы олардың отбасылары барлығынан анализ алынған кезде жаңағы COVID-19 ауырғандығының вирусы табылғанына байланысты ол кісілердің барлығы оқшаулауға алынып, жаңағы провизорный госпитальда қарым-қатынасы болғандар, ауырған сырқаттардың барлығы мынау жұқпалы аурулар ауруханасына жатқызылған. Қазіргі таңда Шымкентте 86 науқас ковидтен емделіп жатыр. Оның үшеуі жансақтау бөлімінде, біреуі арнайы аппаратқа таңылған. Шаһарда әлемді жайлаған дертті жеңгендер де жоқ емес. Осыдан 2 күн бұрын 4 адам айығып ауруханадан шықты. Олардың арасында 2 айлық сәби де бар. Назерке Күбасова, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.